Ән, саз, әуен, енді бұл сөздерді естігенде Шәмшінің салтанатты вальстері, сырлы, сұлу туындылары, қазір енді өзіміз сүйіп тыңдайтын отандық композиторларымыздың иірімдері, әдемі әндері лек-легімен, үзік-үзігімен құлақта ойнайтыны рас. Расында әнді тыңдай алатын, әуелете айта алатын, көңіл күйді әнмен, сазбен жеткізе алатын сұршыл халықтың ұрпағы болғанымыз қандай бақыт. Ал сондай әуезді әндердің бірі ғашық жандардың махаббат әніне айналған Жұмағұл Қыдыралиевтің «Егіз лебіз» әнін жобамыздағы ең әдемі жұп орындамақ. Ендеше сахна төріне Тәуекел Мүсілім мен Зарина Алтынбаеваны шақырамыз. Тәуекел жарады. Ең бастысы ол өз үшін қорытынды жасай білсе болғаны, ал мен оны үнемі қолдаймын. Көрдің бе, өтпен жұмыс жасап тұр. Бірақ шынымды айтсам білмеймін. Мен шығыс әйелімін ғой, сондықтан ер адам алдыда болу керек деп білем. Жаным, здесь келші бағыма ты говоришь. Бұл соңы ма? Қолыншы қол, да, последний. Бүгін біз Тәуекелмен бірге «Егіз лебіз» әнін шырқаймыз. Бокал жағынан бұл ән Тәуекелге өте жақсы келеді. Менің ойымша әнді жүрекпен айту маңызды. Ең бастысы жаныңды салу. Кез келген дуэтте ондай жаңағы взаимосвязь болу керек, бір-біріне қарым-қатынас. Біз Зарина толықтай енді бір-біріміз қатты сезінеміз. Егер махаббат туралы айтып жатсақ, онда махаббат сезімін көрсете білу керек. Біз бұл әннің энергиясын тыңдармандарымызға жеткізу үшін барымызды саламыз. Жақсы өнер көрсетуге тырысамыз. Кеттік. Кеттік. Рахмет. Ал әрі қарай өте қызық болады. Ерекше бүгін образыңызды әдемі. Әдемі, рахмет. Иә, сіздерде енді өте әдемі. Стилистерге көп-көп рахмет. А, большое-большое. Сізге неге сіздер жарасады ғой, құдайым-ай, Тәуекел, сіз неге ойлайсыз? Өткен аптада «Призрак» операда жаңағы қара жамылып шықсаңыз да сахнада жоғары күшті болып көрінді. Рахмет. Қобалжу бар ма? Қобалжу жоқ. Басында бірінші айналымда болды. Екінші айналымда сәйкесінше қобалжу бәрі кетеді. Сенімділік бұл. Сенімділік, иә. Енді бүгін жақсы өнер көрсетеміз деген ойдамыз. Енді қазір сіздердің ана жерде отырған көрермендеріміз күтіп отыр. Сіздерге іске сәт, ендеше нағыз бұлбұлдар мен дүлдүлдер қазір сіздерге баға береді. Сәттілік тілейміз, Зарина Алтынбаева, Тәуекел Мүсілім, ең әдемі жұбымыз. Ендеше сәттілік, сіздерді ортаға шақырамыз. Сәттілік! Көкшедегі қайын сейін сені көзден ұшып жырақта жүрсең Шамшырағым күнім дейін сені әнші бағым күлім дейін сені өзіңмен бір жұмаққа кірсем Келші бағыма әлі қайда ұшпай келші жаным Қошы қолыма арман апа құстай қоншы жаным Келші бағыма қоншы қолыма Келші жаныма Әлі қайдан ұшпай келші
бірге жүрсең де. Тәуекел мүсілім, Зарина Алтынбаева, неткен көз қарас. Қандай керемет. Қошеметтеріңіз. Махаббаттың иісі аңқып тұрған секілді мен. Осы ретте осы әнді алғашқы орындаушылардың бірі және сіздің орындауыңызда біздің құлағымызға сіңіп қалған керемет әндердің бірі Толқын ханым. Қалай ән ұнады ма сізге Тәуекел мен Заринаның орындауында? Енді Тәуекел мен Зарина менің вариантымды тыңдамапты. Арнаудың вариантын тыңдапты. Сол менің кішкене көңілімді түсіріп отыр. Неге десеңіз, ол енді классикаға айналған әндер сияқты, оны бұлжытпай айту керек. Келші жаныма, әлде қайда ұшпай, келші жаным, қоншы қолыма, арман аппа құстай, қоншы жаным, келші бағыма. Қоншы қолыма, келші жаныма деп жазылған Жұмағұл Қыдыралиев ағамыз өзі солай жазып кеткен. Кеткен емес енді, ағамыз бар, тәубе әлі. Сондықтан да... Аға рұқсат емес пе? Сонда әртүрлі сәл болса да стилін өзгертіп айтсын. Әрине, кішкене нотаның бәрін дұрыс айту дұрыс, бірақ оған жүрек, әр жүрек әртүрлі қағады ғой. Әркімнің... Әр жүрек әртүрлі қағады. Өзінің айту стилі бар. Иә, айту стилі бар. Құрметпен қарау керек әнге. Рахмет, Толқын ханым. Енді көңіліңіз түссе де бағдарлама соңында бағаңыз түспесін дегіміз келеді енді Тәуекел мен Заринаның атынан. Білмейміз енді, тағы бір жұп бар, көреміз. Білмейміз енді. Енді композиторлардың мұңын айтты десек те болады Толқын ханым. Төлеген мырза не дейді екен? Жалпы енді мен композитормын ғой. Сондықтан жалпы кейбір әншілер әртүрлі интерпретациямен әндерімді айтады. Мәселен, Тәуекел мен Зарина. Бір трагедия емес, енді соған алып барғандай болып отырып, қоштасып өмір бойын бір бірін көрме кететіндей, сондай бір әлгі жылайтындай бір, сондай бір образдар жасады да. Бұларда ондай нәрсе жоқ қой жалпы, не сөзінде, не музыкасында, сондықтан кішкене сәл артықтау болып көрінді де. Былай екеуі қол ұстасып тұрғанына қарағанда бұл өте алысқа баратын дуэт. Ағам байқап қойды. Алысқа көздер отырмыз, рахмет. Дұрыс, киімдері де. Зарина қаладан келген әдемі киінген, соңғы күлгімен киінген сұлу, кім дегенім қасына келіп, мынандай бойымен кептіренді. Сондай қызық образ, әдемі. Көп рахмет. Сіздердің қошеметтеріңізбен біз Зарина мен Тәуекелді сахна сыртына шығарып салайық. Көп рахмет. Осы әнді мен былай қарап оқыған кезде өзім шошып кеттім. Заринаның дәді басына қарай айтар екен. Заринаны алғашқы рет тыңдағанымда бұл Қарағандыда энергетик университетінің студенті. Кейіннен Шабытқа қатысты. Шабытқа келді. Шабытта бұл үшінші орын алып, бұны берілген музыкаға. Мына жерде тым артық кетіп қалды да. Тәуекел, бұл әнді сен
күнделікті айтып жүрген сияқты айтып шықтың. Бұл әнді я көп тыңдаймын өзім. Бір өзімде кештерде, караокеде көп айтатын сияқтысың. Жақсы көретін әндерім бірі. Әннің сөзі жаттықталып қалған. Иә. Қорықпай, соншалықты бір сенімділікпен нағыз әнші ретінде бір орындап шықты. Рахмет, иә. Енді сөз әрине жаттау, мен мағынасын түсінсең, ол бірден жаттау. Керемет орындау болды. Сәттілік тілеймін сіздерге, келіңіздер. Сіздерге рахмет.